Ал Астана балет театрының ұжымы еуропалықтарды тағы да тәнтетті. Театр ұжымы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Италияның Милан қаласында екі күн өнер көрсетті. Талғамы биік еуропалықтардың назарына классикалық заманауи балетпен бірге ұлттық нақыштағы ұлы дала мұрасы концерттік бағдарламасы ұсынылды. Еуропадағы тілшіміз Нұрсұлу Қасымның Миланнан әзірлеген репортажы. Астана балет театрының жарнамасы Милан көшелерінің бәрінде ілулі тұр. Билеттер сатылымға түскен күні-ақ өтіп кеткен. Ақштың, Азия мен Еуропаның ең үздік сахналарын бағындырған қазақстандық әртістерді көруге итальяндықтар да асығыпты. Театр ұжымының көздегені көпшілікке қазақстандық заманауи өнерді көрсету. Бұл бағдарламаның аты Астана балет гала бағдарламасы. Оның ішіне біздің әртүрлі ұлттық бағдарламамыздан құралған билер бұл ұлы дала мұрасатты тақырыпта жүреді. Оның ішіне ұлттық өрнегі бар, ұлттық тақырыпта біздің қазақ билеріміз кіреді. Туған жер арулар шеруі жусан билерінен көпшілік ұлттық бояуға қанықты. Абайдың айттым сәлем қаламқасына, Динаның әсем қоңыр күйіне мың бұрала билеген әртістер ешкімге ұқсамайтын қазақ балетінің әлеуетін көрсетті. Түрлі түсті костюмдерден көз алаумай, сұлулыққа сүйсінген көрерменнің жан дүниесін Фойго лента қойылымы дүр сілкіндірді. Балеттің би партияларын қойған бразилиялық хореограф Рикардо Амаранте қатып қалған заңдылықтан шығып, көбіне ырғақты партияларды басым етуге тырысқан. Сондай-ақ жас таланттар, әнші Эдит Пиафтың өміріне негізделген «Махаббат үрей айырылу» балетінде көпшілік назарына ұсынды. Труппаның кәсіби шеберлігіне әйгілі Ла Скала театрының әртістері де тәнті болды. Мен өзім балерина әрі педагог болғандықтан спектакльді асқан қызығушылықпен тамашаладым. Әріптестердің әр образды көрерменге жан тәнімен жеткізуге тырысқаны, олардың ширақ қимылдауы қатты ұнады. Жас труппаның болашағы зор. Қазақстандық әріптестердің Миланға келіп, мәдени тәжірибе алмасып жатқанымызға қуаныштымын. Әртістердің костюмдеріне, өнеріне, шеберлігіне тамсандым. Жас болғанына қарамастан театр ұжымы қазақ балетін ешкімге ұқсамайтын, өзіндік стилін ешкімнен кем емес екенін көрсетті. Керемет көңілке сыйлап, ғажап спектакль көрсеткендеріңіз үшін алғысым шексіз. Екі сағаттық спектакльді сілтідей тұнып тамашалаған көрермен қазақ әртістеріне қошеметті жаудырды. Өскенде Астана балетте жұмыс істесек деп армандайтын Миландағы балет мектебінің кішкентай жұлдыздары гүлден шашу шашты. Итальяндықтардың жүрегін жаулаған труппаның гастрольдік сапары енді Монакода жалғасады. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Милан, Италия.